Қазақстанда қайта-қайта айтылып, көрсетіліп жатса да, интернет алаяқтарына алданып қалатындар саны азаймай тұр. Жыл басынан бері 11 мыңға жуық адам интернет қылмыскерлердің құрығына түсіп қалыпты. Ішкі істер министрлігі азаматтардың дені интернет арқылы сауда жасау кезінде тауардың толық құнын жіберіп қойып, кейін тапсырыс берген затын ала алмай қалатынын айтты. Бұдан бөлек букмекерлік компаниялардың түрлі ұтыс ойындарына қатысамыз деп сан соғып қалатындар да көп. Алаяқтықтың тағы бір белең алып тұрған түрі азаматтардың банктың жалған қызметкерлеріне алданып қалуы. Телефон арқылы хабарласып өзін банк қызметкерімін деп таныстырған беймәлім тұлға өзге шотқа қомақты сома аударуды сұрайды. Осылайша тұтқаның ар жағында тұрған өзгеге сеніп қалатын аңғал азаматтар біраз ақшасынан айырылып қалып жататын көрінеді. Четвертое – это добровольная передача. Кейбір адамдар фишингтік сайттарға кіру арқылы өз жеке мәліметтерін өзгеге беріп қояды. Осылайша алаяқ тұлғаның жеке кабинетіне қол жеткізіп, банк шоттарындағы ақшаларды оңай жымқыралады. Кейде несие рәсімдеп түрлі тауар сатып алады. Сондықтан ұялы телефоныңызға келген түрлі сілтемеге кіре бермеңіздер.